Қырғызстанда ақылы жолдар пайда болады. Күре жолдарды қолдану үшін ақы алуды көлік министрлігі ұсынған. Түскен қаражат жаңа жолдар салумен қатар қолданыстағылардың тиісті жағдайда ұстап тұруға жұмсалмақ. Көлік министрлігі күре жолдарды салып, олардың жұмысын қадағалап, қажет жағдайда жөндеп тұрады. Осы шығынның барлығын мемлекет бюджеті өтеп келеді. Енді көлік министрлігі қажетті соманың бір бөлігін көлік жүргізушілеріне артуды көздеп отыр. Ақы алынатын жолдардың тарифі елдегі орташа жалақы мөлшеріне байланысты болады. Яғни халыққа ауыр тимеуі керек. Жүк көліктері мен автобустарға тариф төменірек болады. Жүк көліктері бір шақырым үшін шамамен 6 сом төлейді. Көлік министрлігі ең алдымен халықаралық күре жолдарды ақылы қылуды ұсынып отыр. Алайда тасымалдаушы компаниялар осы ақыны өз шығындарына қосып, тұтынушыларға артса, қарапайым көлік жүргізушілер өз қалтасынан төлеуге мәжбүр болады. Ақылы жолдар пайда болса, олар барынша жабдықталуы тиіс. Яғни түн кезінде толық жарықтандырылып, жол белгілері орнатылуы қажет. Жолдың сапасы да өте жоғары болуы керек. Сондай-ақ көлік жүргізушілер таңдай алатын тегін жолдарда қарастырылуы шарт. Көлік министрлігі жүргізушілердің наразылығына дайын. Біріншіден, жолдар үшін ақы біртіндеп енгізіледі. Алдымен тасымалдаушы компаниялар үшін тек сосын ғана жеке меншік көліктер төлейтін болады. Дегенмен Қырғызстандағы бұл жаңашылдық жақын арада жүзеге аспайды. Оларды ендіру 2025 жылға жоспарланып отыр. Экономистер тиісті жұмыстар атқарылғаннан кейін түскен табыс жолдарды жөндеуге кететін қаражаттың 30% өтейтіндігіне сенімді. Мерей Мұратханқызы, Бақыт Шермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан.